Бұның әсасы бақалар ақта тариф өтмеге азырмыз. Студияда мен Леноза Борсейтова чалышам. Қайырлы ақшамлар. Этрафтаки мұйтке зарар кетірмезден. Судақта 2024 сенеге же қатты коммуналық қалымтылар полигонның рекультивациясыны екінлемеге планлаштыралар. Бір метр терекнің фиаты 700-800 рубле. Келіңіз, Қырым ве Урал чам тереклеріні алыңыз, елбаш кейфіні яратамыз, утанмаймыз. Қырым пайтақтында нарат базарлары ашылды. Телевизион әлемінің терс тарафы. Ве біз ілк жанлы эфирні шығардық, мен бұны бегендім, пульт башында отыражам, ве режиссер олажам деген қарарға келдім. Милет телеканалының режиссері Хайбулла Куртаметов ақында икейе. Жұмхуретнің шақси келері 2 миллиард рубледен зияде артты. Бойлы етіп, 2021 сенеге бюджетнің дефициті әксілді. Бұақта Қырым Девлет Шурасының сонки топлашуында білдірділер. Кележек сенеге бюджет кенеде дефицит еле планлаштырылды. 2023-2024 сенесе енді етіш мемезлік назарда тұтылмай. 22-нче сенеге планлаштырылған дефицит мегдары илның сонунда казначей эсапларында қалған паранин толысынен уделене. Яни бұл техники етежмемізлік. Бұл ал келеджек сененің башында параларына кереклі ерге доғыртмаға имкен берер. Келеджек сене концлагер Красный адлы мемориал комплексынде емде жүмхуретнің дегер тарихи ве медени объектлерінде ішлерінің үчінжіне беті башланачақ. Топлашуда Девлет Шурасының фаалиеті бойынша нәтижелер шығарылды, ве келеджекке инкишаф йонелішлері белгіленді. Бұрынжысы ве ен эсасы, бұл Элбет халқ программасыны рефақат етмек ве бұнда іштырак етмектір. Бұл бұрынжы ерде тұрған суаль. Халғаны есе бұл регионларнен іш, ве бұл іш енді башланды. Бұл бізім эсас вазифемыз. Бұл іште меселелер дайресі пек кеніш. Судақта 2024 сенеге же қатты коммуналь қалымтылар полигонының рекультивациясыны толысынен екінлемеге планлаштыралар. Шымды ішчілер топрақны қорчалаған қатны ерлештірелер. Мақсус технологиялар қолланылды, этрафтаки мұйтке зарар кетірмемек үчін. Иш «Чистая страна» адлы милли лейханың региональ программасы чәрчевесінде алып барыла. Мевзуны Дауд Чахалов девам ете. Чөплікні бұ обаға судақ шерінің веяқын ерлерінің сәкенлері 55 ел бұ ерде топладылар. 1960 сенеден 2015 сенеге же. Шымды полигонның рекультивациясы фаал алып барыла. Иш қайнай. Дамартаның мейданлығы 11 гектар. Чөплік бір ерге жойылмады. Оны мақсус яратылған саркофаг ішіне сақладылар. Төпеден есе синтетик қаплама ве өсімлік қаты төшелді. Этрафтаки мұйтке зарар олмамазлығы ічун. Қырымовасы ішлеріні біраз явашча алып бармаға мәжбүр ете. Озыныз көресіз ке, шамур, балчық, шының үчін егер диққат айырсақ, біраз тіртіпке кетірмек керек. Иш девам ете, бір шеге бақмадан мүдеттен етештіремас, атта біраз графиктен өгде кетемас. Егер әвелсі чөплікні топрақнен көмген олсалар, шымды технологиялар баяғы яқшыжа олды. Полигон яратылуы бойынша иш 98%-ға екінленді. Локаль темізленуф иншаатлар ерлеш тірілді. Олардан кечкен сувны ходжалық ихтияжларға ішлетмек мүмкін. Рекультивация 2 басамаққа болюнды. Биологик ве техник. Полигонның рекультивациясы екенлеген сон, судақта экологик вазиет баяғы еліше джек. Экология бұзулайды, әршет денізге доғыртылайды. Ратланыжылар бұны беген меделер. Бұ ем манзараны бұза, емді яқшы дегіл. Тұш қызметшеге претензиялар йоқ. Бұр елдан сон бұ ерде ешіл орту тазе отау седжек. Бұ ерні дүлберже етеджек. Ишлер 2019 сене башланды. Контрактларының фияты 950 миллион рубле. Полигонның рекультивациясы «Чистая страна» адлы милли лейханың регионал программасы чәрчевесінде алып барыла. Она дегер объектлеріні де қошмаға планлаштыралар. Шындыке вақыт муниципаль құрылышлар ве экология назерлігі «Чистая страна» адлы федерал проектке денішмелер көрсетмек оғырында чалышалар. Айры алда, әвел чалышған 10 полигонны шерден тыш ерлештірмеге тұрышалар. Шымды бұл меселенен оғрашамас.
Проект бойынша судақта құрыжылық ішлеріні алып барған түш қызметчінің бір ел вақыты бар. Амма олар графикні озғанлары себебінден ешіл өсімліклер сачылығы мүддеттен әвел 2022 сененің 3-ші кварталында башланачақ. Рекультивацияны толысынен 2024 сене екінлемеген етленелер. Дауд Чахалов, Вәлім Сейдалиев, Миллет үчін судақ. Эвелина Аблязимова ве Алина Сейджилилова бұтын Русие талебелер олимпиадасының муниципаль басамағында ғалип чықтылар. Бақшысарай районы Бұйық Сюрен көнде ерлешкен истидатлы балалар үшін Қырым интернат гимназиясының 10-ші сынып талебелері, рус, англис, немсетілері, джемиет шынаслық ве эдебият фенлері бойынша ең яқшы белгілеріні көстерділер. Бойлы ақылы балаларының оқуф күнлері ақында бізім Лев Хамас. Зизейн, хойте, вундершон аус. Вы сегодня прекрасно выглядите. Немсе, рус, инглис, Алина Сейджилилова бутылерде сербес хонуша. Але дрежеде азырлық ве исрарлық мектепте. Сонра есе район олимпиадасында ғалипчық маға ярдым әтті. Лексика, грамматика, митинлер оқылывы ве аудирование. Қырым интернат гимназиясына 6-ші сыныфқа кірді. Башында ағырыды, шымды есе бу оқу вьюртны екінжеевым деп сая. Чоқ вақтыны Алина оқуға бағышлай. Кележекте әліджелік, халқара мұнасибетлер, яда журналистика ле оғырашмаға ниет әте. Біз әрбір дерсте үгренеміз, амелиятнен оғырашамыз. Чеши тусулиетлеримыз бар. Ожалар дайыма яны бір шейлер уйдуралар. Месал оларақ, біз бір-бірімізге комплиментлер айтамыз. Эвелина Аблязимова гимназияға Курман районындан қатнап оқы. Яш қызының исабында онларжи фахри ярлық ве диплом бар. Аля оқыған талибені яждашлары әрбір іште лидер саялар. Бош вақыт тапса китап оқы. Олимпиадаларға ертеден азырланып башланды. Эпсі олимпиадаларға біз ожаларымызнен азырланамыз. Бізде айры дерслер де олды. Кемереді олимпиада вазифелері дерслерде де берілейді. Біз тап сентябрінің башындан чалышамыз. Біз азырландық, тырыштық, чоқ мерақлы веяны шей огрендық. Келечекте насыл зенатнен оғраша жағыны Эвелина Аблязимова енді біле. Юриспунденция фенаны огренеджек. Талибелер истидатлы олғанны ожала да қайды телер. Бізде оқуғанлар әпсі лидерлер, әпсі күчлі, табиатлы, не істегенлеріні білелер. Шының үшін бойле баларнен чылышмақ еңгілді гіл. Ама біз бүгін көрген нетижелер олимпиадаларда, чешіт конкурсларда ғалебелер, бұ әпсі ожаларымызның ішідір. 10-11 сынып талебелері үшін бұтын Русия олимпиаданың 1-ші басамағы гимназияда сентябрінің 10-дан 25-ніне қадар кешті. Муниципаль басамағы ноябрінің 9-дан декабрінің 12-не же. Умумен 342 иштракчы олды. Алина Сейджилилова ве Эвелина Аблязимова рус, инглиз, немсе тілері, жемиетшынаслық ве дебиат фенлері бойынша ең яқшы білгілеріні көстерділер. Шымды енді олимпиаданың регионал басамағына азырланалар. Егер 1-ші ерге чықсалар, бұтын Русия сәвиесіне жетеклер. Оқу мүссесі Сынде бала әртарафлама әнкешаф әтмесі үчін шарайыт яратыла. Бұ ерде 156 бала оқи. Бұ сене яңы Курчатов сынфы ачылды. Гимназияда оқымаға истегенлер бұрқа чемтиан тапшырмақ керек. Балалар бізді 6-ші сыныфтан оқуылар. Кірмек үчін сынавлардан кечелер. Бұ рус тілі, математика, инглес тілі, бойынжа ве мантық или бағылы вазифелер. Қырым интернат гимназиясында бұтын Русия олимпиадасының регионал басамағына азырлық девам әте. ОР ел 24 фен бойынша кечіріле. Ярышларда 6 миллион адам іштырак әте. Бұ сене тедбір декабрінің 25-інде екінлене. Али Акчурин, Алиме Мустафаева, Алим Сейдалиев, Миллет үчін. Елбаш тәтелері яқынлаша. Бұнен бер-абер донор қаны етішме мезлігі тәлікесі арта. Бұқта жүмкуриетіміздің сағылық сақлаф нәзірлігінде білдірділер. Чоқысы донорларының бір еллық лимитлері енді бұтты. Бұнен бірге бойле қызметлерде ихтияч пек юксек қала. Потенциал донорлар оғынде насыл талаплар тура елдан қач кере қан тапшырылмасы мүмкін. Ве бір порция қан қач адамны құртара білем. Жеваплар бізім Лев Хамызда. Хан меркезінің регистратурасы янында онларжи адам. Амма тибийчилер айтқанларына көре юзлерже олмалы. Тек бойле вақыт керек олған қадар хан топламақ мүмкін. Алиджина полмақ енгіл ве ічте ағыртысыз. Тек істек керек ве ең саде талаплар бежерілмек керек. Бұ весехалар пакетіні топламақ. Яне Русия Федерациясының паспорты, тиби полис, снил свечалышхан ерден весеха тағдим етілмек. Хан тапшырмақ ічун адам Қырымда ең аздан ярым ел яшамақ керек. Ең әвеля мотихасыз адамны бақа. Оның зарарлы алышханлықлары ве хроник хасталықлары олмасы мүмкін дегіл. Ашыламадан не вақыт кечкен еді нас? Ашылама август айында олды.
Не болеть хроническими заболеваниями. Хроник хасталыхлар ол мамах, хекемлеры сабында турмамах. Гепатит хасталыхны кечермемек, эмде венерия хасталыхлары веч ведегер джиди шелер олмасы мүмкін дегаль. Эвеллері тыби хадим олған Елена Муртазина қайт етілмек үчін керекли весихаларны эпісыны толдура. Оқанын фиятыны яқшы біле. Хыз дайма қан тапшырған донор. Эпсы инжеліклеріні яқшы біле. Менім алым пек яқшы, башым іч бір вақыт айланмай. Кімерде ата шуконю идманға барам. Амма тыби хадимлер бөле япманыз дейлер. Донор Вадим Кевделі бір кіші. Оның бойы 2 метр. Вемазалығы тапшырған ханыны тез же толдырмаға ярдым ете. Эр кіші үчін бусефер юбилей хан тапшырувдыр. Сегодня сдаю для... Муайен бүгін бір қыз үчін. Хадимымыз үчін қан тапшырам. О ағыр хаста. Асылында есе, енді 25-ші кере тапшырам. Бұдын яға файда кетірем деп түшінем. Қан алынған кабинетке кірмектен әвел донорларға витаминлі ішімлік беріле. Бұ іштен сон есер атланмақ керек. Қан ач құрсаққа тапшырылмай. Ел баш арфесінде қанда мұқтажыларға ярдым етмеге істегенлер үчін қызғын девір. Бұл шымды ел девамында бір яда екі керек қан тапшырған, бешкі де ічте тапшырмаған донорларының диққатына желп етмеге істейміз. Байрамлар арфесінде қан меркезіне келініз, чүнке огде 10 күн ратлық. Хасталық есе ратланмай. Шының үчін біз білмек керекміз. Керек олған қадар қан ве оның компонентлері азырланды. Бұнда ихтияч олғанларына епсіні құртарып олырмыз. Яны елның бірінші 10 күні девамында да қан тапшырмақ мүмкін. Бұны тек қан меркезінде де гілде. Оның әрбір филиалында Керіч, Ялта, Кезлев, Весақ шерлерінде япмақ мүмкін. Сағлық сақлав назерлігі қатырлата. Тапшырылған қанның бір порциясы 2 жанны құртара біле. Дауд Чахалов, Тарас Брезицкий, Ервин Амиралиев, Миллет үчін. Крым пайтақтында нарад базарлары ачылды. Бусене дүлбер теректің 1 метрі 700-800 рубле тұра. Умумен шерде 18 ноқта ачылды. Бірінші күнден башлап, ел баш тимсалі сайылған тереклеріні сораған чуқ. Сунен нарадларының сатылуы да артта қалмай. Ешіл, бейас, пемпе, ве, мор түслерде. Істегеніңні ал. Мұхбірлеріміз бұтылсымлы мұйтке далды. Подходим, покупаем крымскую райскую сосну. Келіңіз, Хырым ве Урал чам тереклеріні алыңыз. Елбаш кейфіні яратамыз. Утанмаймыз. Ахметжетте нарад базарлары ачылды, умумен шерде 18 ноқта чалыша. Олардан бірісі Бородина соқағында. Ешіл дүлберлер әвлеріні яраштырмаға азыр туралар. 1 метр терекнің фияты 700-800 рубле. Это вот уральские сосны. Мына бу Урал чам тереклері. Бойлы терекнің юксеклігі 3 метрге яқын. Бу бізде олған ең яқшы тереклерден бірі. Фияты 2,5 бин рубле. Біз бір күнде 7-10 терек сатамыз. Амма адамлар сықалда 1,5 метрден 2 метрге тереклеріні алалар. Амма бойлы юксек тереклеріні алған мүштерелер де бар. Елбаш байрамының эсас тимсалені саба сат 8-ден ақшам 8-ге же сатын алмақ мүмкін. Сатыжыларда чам тереклеріні сыралап етіштірмеділер. Қырым сәкенлері есе оларыны сатын алып башладылар. Зорей Мирова юксекче ве дүлберче терекні сече. Айтыңыз, Лютфен, сіз оны қайдан кетірдіңіз? Я біз оны сатын алсақ, терек қач вақыт тұрар? Яны ел Эмировлар қорантасының севімлі айлеви байрамыдыр. Бұ күні әршей мүкемел олмалы. Нарат терегінден башла байрам софрасына жа. Мұна не айет біз ел баш, чам терегіні сатын алдық. Балыларыны, торынларыны қуандыра жамыз. Бізге байрамлық келгенде нарат түбінде бақшышлар тапарлар. Бұ бойлы бір тимсалдыр. Чам терегі ве мандаринлер олмаса ел баш байрамы ола мы? Ер бір нарад сатычысына шер мемуреті іш еріні айырды. Истималджының көшесі де мұтлаққа олмалы. Бұндан ғайры терекні өлчеген жетвел ве янғын сөндіріджі васталар. Совместно с департаментом технического контроля. Незарет департаментінен бераберлекте бізім идарелігіміз рейд тедбірлер кечерелер. Олар нарадлар сатылуы бойынша қанунсыз ерлештірілген объектлеріні анық етелер. Хожалық субъектлерінен істебен протоколлар тізіле. Физик шақысларға 5 бинге же пара жезасы тайынлене. Иш адамлар 15 бин, ве юридик шахысларға 200 бин геджі. Ешіл бейяс ве атта мор түсті, жан істеген нарад терегі бар, ама бұның фияты 300 дегіл. Суни дүлбер үчін 2000-ден 40 бин геджі рублет өлемек керек олыр. Фият әлбет кейфетке ве терекнің юксеклігіне бағлы. У нас есть елки. Бізде әр бір мүштереге келішкен нарадлар бар. Ең актуал ве чоқ соралғанлары бұ бүтін нарадлар. Олар бұ сененің тренді сайыла. Бойле ярашықны сатын алымаға істегенлер аздығыл, әмде бойле шей сайыплеріні бірқа чил қувандырар.
Очень жаль натуральное. Осияткан терекны пек ажием. О жанлы бір шейки ба. Зиядеджи суни наратларны бегенем. МД бусене булар эпсы янартылды. Кумыш ренкли ойынчақлар чешит ренклеры асылды. Елбаш байрамның эсас тимсали олған терекны 2 күн девамында тікледілер. О қыры мусафырлеріні қаршылайжақ. Айша Шулакова, Севиля Меметова, Эльмас Аблакимова, Максим Голубев, Аким Бекеров, Милет Ичун. Крым этнография музейі 29 йылығына қайд ете. Бұл вақыт девамында Моисей Ярмадада яшыған халқларының мәдениеті, тұрмышы, ан-анелері ве байрамларыне таныш ете. Байрам шерифіне музейінің мұсафырлеріне мозаика культур Крыма деп адландырылған яңы сергі тағдим етілді. Представлено. Учился грамоты фотолитография тахдым этельде, бутарихнен от девера акнда зеречилернен блигилерн артера. Без 1 миллион танзиаде рублеге каталог ишьяларны сатыналдых. Оларда бу экспозицияда тахдым этельде. Милли киимлер, турмуш ишьялары, диннен баглы шейлер, вече алга летлера. Экспозицияда бин учился 82 экспонат тахдым этельде. Окрым милетлернен мади ве маневи яшайш аспектлерына айдынлата. Боемеет лилейха джумхретынын ве умумен Русиянын медени физасында дегерлі ерала. Проект ярмадамызнын уникаль тарихи асабалығыны нумайшеті. Декатлы месулетлі ве ойз ұшыны Джандан Севген. Милет ве оның командасы адлы бұзым дайми рубрикамызда режиссер Хайбулла Куртаметов ақында тариф етеміз. Телеканалымызда 4 йылдан берлі чалышқан вақыт о, монтажны огренді, пульт огыне отырды ве бұндан да ғайры, ордуда қызмет етіп етіштірді. Режиссер Хайбулла Куртаметовның икайесіні левқамыздан білерсіз. Неге телеканалымдан айрылмаңыз, ве сапаңызды төбесі өмілі башлаңыз. Көрішкенде. Все, саңыз балар. Милет телеканалына Хайбулла Куртаметов 4 йыл әвелсі келген ады. Она муарериетні, монтаж ханені ве режиссерлардан аппарат ханесіні көстерділер. Телевизион левха эфирде чықмақтан әвел тамам бөле елны кече. Башында Омера Басаба программасы үчін левхаларыны монтаж әтейді. Хайбулла аппарат студиясы комплексы или бірінші танышуыны хатырлағанда юзінде тебесюм пейда ола. О заман режиссер пульту, жанлы эфир, она ирішілмеген бір шейкі бі көрінді. Сол мана режиссер ассистенту олмаға теклиф әттелер мен әлбет разы олдым, чүнкі бұ пек мирақлайды. Ассистент олдым, титрлерні, чихара, клиплерні япайдым. О вақыт мана Хайбулла пульт огыне отырып бақса деділер. Мен үчін бұ шок олды. Мен насылыты пульт башына отырачам, ама күшімі топлап отырып бақайым дедім. Отырдым, бебегендім. Мұстақыл шекілде бірінші жанлы эфирні ғурурнен хатырлай, ама пек қорқынчылы еді дей. О заман Хайбулла Куртаметов әнчук қорхан шей команданың ішіне зарар кетірмек еді, ама қойылған вазифені яқшы еді айтты. Ве біз ілк жанлы эфирні шығардық, мен бұны бегендім, пульт башында отырачам, ве режиссер олачам деген қарарға келдім. Шымды пульт огынде сербест чалышам, чүнкі мен бұна алыштым. Насыл шей не ерде ерлешкеніні, насыл догме, насыл вазифе бежергеніні яқшы білем. Энді Хайбулла СБ комплексінде суфда ялдаған балық кібі. Эр бір жанлы эфир оның үчін мемнюниетліктір. Азырлық, эфирге бірдақа. Еңлерімні тіре. Молдаванлар, итальянлар, беларуслар, хырымчақлар, ве ярымадада яшыған дегер миллет векілері. Эр афта Хайбулла Куртаметов яны бір шейны огрене. О народы Крыма разнообразия единства адлы программаны режиссеры. Оның алы барджысы Сафия Аджаумерова. Хараманымызға іште ярдым әткені үчін милли емеклер кетіре. Біз Хайбулланен әнді ярым елдан зияде бәрәберлікте проект өзірінде чылышамыз. Онен чылышмақ пек онайтлы. Чүнкі менім әр бір хайыме, әр бір тәвсиеме Хайбулла әр вақыт разы ола, әр бір іште қол тұта, әр вақыт ярдым әтмеге азыр. Оқымыға әчбір вақыт кечді гіл. Хусусан әгер бұ білгілер сенің омырыне әйден үшмелер қошса, майыз айында Хайбулла Айдавчылар мектебіне оқымыға кірді. Назариетні мұлафақы етілі тапшырды. Әнді Айдав қала. Мен елбаш байрамларына жайынды Айдав жевесіқасына аларым, деп тұшындым. Ве қорантамны туғанларымызға орман, ве дағларға алып бармаға бера-бер атланармыз, деп ниетленгенедім. Мақсаткерлық ве мұхайтлық инструктор Руслан Хайбуллаев Хайбулланның бойле чизгілеріні қайдете. Парковка өзерінде біраз чалышмақ керек, қалғаны тек мұқайт олмақ. Елда машиналар пек чоқ, бізі мектебімізні утандырмасын. Умут етемке елбаш байрамларына жевесіқасына алар.
Яныйыл яхынлашхан сайын хырым байрам мүйтіне далам. Шеер мейданларында, паркларда, ветчичәри меркезлерде наратлар яраштырыла. Чешет ренкле атышчиклер яна, бұна тек музыка етішмей. Хайбула Куртаметов да телевизион халабалығында наратланмах үчін музыка алемыне дала. Музыкаль мектепте оқуған вақыт бірінжі векінжі ел онын үчін сынаф еді. Ама вақыт кечкен сайын әр шей денішті. Тылсымлы чалғы әлеті режиссерінің юрегенде айры ерні алды. Музыка онын үчін ратлық ве ильхам бірыжі біршей олды. Эн чок севген шейм бу зиманеви музыка шымды ижра эткеным Тимур Темировнын «Небо над землей» ерэды. Меным айлем бу ерны пек севе, ве бір кымсенын доған куны, яда бір башка байрам олса, эр вақыт бу ерны туғанларыма бағышлайым. Милли телеканалы Хайбула Куртаметов үчін екінші F олып қалды. Бу ерде оғынулсы жағыны ве команданың қол тұтывыны тапты. Ве бу пек имеетлі шайлердір. Бұ ноқтада екінлейім, бізілі олыңыз.